есімім Таңнұры, жасым 7-де. Ал бұл менің сиқырлы бөлмем. Әр түн сайын бұл бөлмедегі ойыншықтардың бәріне жан бітеді. Ал менің ең сүйікті қуыршағым ол Ерке. Ол өте мейірімді. Оның қолынан бәрі келеді. Ал әлемдегі ең ақылды, әрі көп ертегі білетін мысық ол мамық. Бірақ оны бәріміз мәке дейміз. Мамық бізге үнемі қызық ертек айтып береді. Бірақ оның жасайтын сиқыры одан да қызық. Сиқырлы бөлменің еркесі Әбіл. Ол ойнағанды жақсы көреді. Өзі сондай жақсы динозавр. Мен достарымды және сиқырлы бөлмені жақсы көрем. Біз сиқырлы бөлменің құпиясымен бөлісуге дайынбыз. Ал сен дайынсың ба? Бұл не қылған ұйқы? Тұрсыңдар шығынды не жатыс? Бұл үйдің тұрғындары ойанама жоқ па? Қар деп, қарқылдап ұйқы бермей қойған қайсың бұл? Ой, жақсы түс көріп жатыр едім. Жалғастыра алмай қалдың ғой. Қар деп не болды? Менің келгенімен неге қуанбайсыңдар? Келетінді неге айтпаң, дайын болар едік қой. Соны айтам, білмей қалдық қой біз. Неше күннен бері сағаттың ішінде бақылап отырмын. Келген қонақтың бәрін қуанышпен құшақ жайып қарсы алып едіңдер. Ал мен келгенде бәрін ренжіп жатсыңдар. Біз жаңа ғана ояндық қой. Сенің келетініңді білгенде біз дайындалатын едік. Енді бір ашуыңызды беріңіз бізге. Сендер неге маған сен дейсіңдер? Менің жасым нешеде екенін білесіңдер ме өзі? Нешеде ал? 205-темін. 205-те? Сіз өтірік айтып тұрған жоқсыз ба? Мен не үшін өтірік айтады кем? Мен тегінде сендердің аталарының атасында көрген. Недеген жаман бауға өзді? Кешіріңізші, біз сіздің жасыңыз неше екенін білмей қалдық. Жай ғана кешірім сұрағанын жарамай. Маған ән айтып беріңдер, сонда кешірем. Абу! Кешегі жаттаған әнді айтып берейік. Әппәк-әппәк қарма? Я. Жақсы айтып берейік. Тыңдаңыз. Әппәк-әппәк шапалақтап, қар жауады күн бастың, қалын орман. Тоқтап. Жоқ, бұл ән емес. Бұл Аяз атаға арналған. Аяз атаға. Тыңдағым келмейді. Таңнұры, қандай ән айтсақ болады? Уау! Менің ақылды басыма тамаша бір ой келді. Ой, қандай? Ақ көгершін әні. Ақ көгершін? Айтып көреді. Ақ көгершін, көгершін, қол қанат қос сенеді. Түк айта алмайсың ғой. Жап жақсы әнді бұзып. Мені балай айту көрек. Қалай? Еркен, еркен, еркен май, еркелеттен еркен май, еркелеттен еркенді. Еркелеттен еркен май. Керемет екен. Дауысы не деген жағымсыз ет. Кеше көп балмұздақ жеп қойып өдім. Тамағым аздап ауырып қалған ғой. Әйтпесе құс біткенің ішінде менің дауысыма жетер дауыс жоқ. Ал бұл ше? Бұл дейді ғой. Айтатыны бір ән. Репертуары өтіп, кедей. Оның өзін кезінде менен үйренген.
менен оқып алып, өзінше әншімін деп жүр ғой. Рас па? Менің қасында болдың. Негіз мен әлемдегі ең ақылды тіршілік иесімін. Менің ақылды болсаңдар, мына жұмбақты шешіп көріңдерші. Қандай жұмбақ? Қандай? Ой, бәрібір таба алмайсыңдар ғой. Айтып көрсеңізші, мүмкін таба алатын шығармын. Иә. Ал көрейік ендеше. Иә. Аппақ қардай түрі бар. Сыңғырлаған үні бар. Шақар. Қауырсыны күмістей үлпіл деген жыны бар. Қарт-қарт. Аку! Кім болу мүмкін? Аяз ата! Жоқ! Таппадың. Таңнұр, ол қарға болу мүмкін емес. Қарға деген қара. Ол ақ дейді. Иә, иә. Қаз! Жоқ, таппадыңдар. Айттым ғой, таба алмайсыңдар деп. Ол кім енді? Ендеше өзім айтам. Әрине, ол менмін. Мен? Қара аппақ! Жаңа таңнұры дұрыс айтыпты ғой. Дұрыс айтыпты, жаңа неменеге күлесіңдер? Неге мен ағам іспін? Менің атам мен әжем аппақ болған. Аппақ болған дейді? Сіз бірақ қап қарасыз ғой? Иә. Міне ақ мамықтарым бар, дұрыстап қарасаңдаршы. Мүмкін. Қартайған шығар. Қартайғанда адамдардың шаштары ағарып кетеді ғой. Сен мені қар деп отырсың ба? Енді өзіңіз жасың 205-те деп айттыңыз ғой. Біз 300 жыл жасаймыз. Сондықтан мен әлі жаспын. Кешіріңіз, сіз жаңа атам, әжем ақ болған дедіңіз, иә? Иә, сөйтіп айттым. Ал неге сіз онда қарасыз? Солай деді ғой, иә? Иә. Ең сұлу құс болған ғой. Содан аққу бастаған басқа құстар көре алмай, атам мен әжемді ыстық жаққа жіберіпті. Ыстықтығы сонша ақ нәрсенің бәрі қарайып кетеді екен. Сонда Африкаға жіберген бе? Африкаңды қайдан білейін? Әйтеуір бір ыстық жақ дейді. Онда мен сізге жұмбақ қоям, соны табыңыз. Ал көрейік. Оқып-оқып өтеді, ғаламның сырын шешеді. Ол жаңғақ. Жоқ, дұрыс емес. Онда ол қалам. Жоқ, дұрыс емес. Білесіңдер ме? Жұмбақтың жауабы. Қалай таппадым екен, а? Таңнұры, біз де білмейміз. Жұмбақтың жауабы қандай? Айтпайын, табыңдар. Ой! Не екен ол? Қалам саппа? Жоқ. Енді не? Сағат? Жоқ. Орындық? Жоқ. Төсек? Жоқ. Ай? Жоқ. Мәке? Жоқ. Шахмат? Жоқ. Тоты құс? Жоқ. Қар-қар таба алмайсыңдар бәрібір. Оны мен де таба алмай жатырмын. Таңнұр, айтшы, ол не? Ол кітап. Басым-ай, қайдан ғана басыма келмет. Қандай қиын жұмбақ. Достар, қарғадан қалай құтыламыз? Бірге, не істесек болады? Қарт, қарт! Ендеше маған би билеп беріңдер. Би. Әбі, сен бишісің ғой. Қара. Қара жорға биін билеп береміз ғой. Жоқ, достар, тоқтандар. Қара жорға десек, ол ренжіп қалады. Одан да бидің атын қара-қарға деп қояйық. Қара-қарға? Қалай болады екен, қара-қарға деген бұл. Жарайды, айтып қой. Сізге арнап, қара-қарға биін ұсынамын. Алматай, қандай би болды екен, қуанып тұрғаным. Тамашалаңыз, онда біз бастайық. Кеттік. Қара-қарға болмасы, бидің сәні келеме. Қосынды көйлек кимесе, қарғаның сәні келеме. Әне! Сізге ұнап жатыр ма? Маған өте қатты ұнап жатыр. Бәрекелді, үйіңізге қашан қайтасыз? Иә. Үйіңіз қайда? Ой, бұл менің үйіме кетуім керек. Үйіңіз қай жақта? Үйімнің қай жақта екен ұмытып қалдым. Енді қай жақтан келдіңіз? Сол жаққа қарай кетпейсіз бе? Әлде, на жақта ма? Қай жақта? Жоқ, ол жақта емес. Әлде, на жақта ма? Жоқ, есіме түспей тұрғаны қайдан келдім еді. Әлде, на жақта ма? Әлде, на жақта ма? Анау биік ағашты көріп тұрсыңдар ма? Иә, көріп тұрмыз. Жоқ, соған ұқсайтын, бірақ ол емес екен. Әлде, ана жақ па? Соны өзімді білмей тұрмын. Сіз келгенде біз ұйықтап жатқамыз, сіздің қайдан келгеніңізді білмейміз. Мен қай жақ мен ұшып келіп едім. Есіңізге түсіріп көріңіз енді.
Ай, ақмақ басымай. Мен ана сағаттың ішінен шықтым емес пе? Қанша берме? А, мына сағаттың ішінен шықтыңыз ба? Иә. Тоқтаңыз, ол жерде көкек тұратын еді ғой. Иә. Көкек тойға кеткен, орнына мен кеп отырғам. А, бәсе, көкек болса, бізге тиіспейтін еді. Дұрыс айтасың. Олай болса, әбу, біз көмектесейік. Иә, көмектесейік. Сен барбалы шыр, мен сағаттың есігін ашай. Жүр, таңыр. Абайлаңдар. Қара қарға болмаса, сен келең. Абайлаңдар, дей, қара тұр. Дұрыстап тұрма, дұрыстап көтесің дұршенді. Аштырым. Ай, көмектесің дұр. Қара тұр. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Болды. Ай, абайлаңдаршы. Достар, қарға ойынбай тұрып ұйықтап қалады. Иә, кетесің, жатып. Дұрыс айтасың, ерік. Қарға, келмей тұрған дұрыс. Қайырлы түн, достар. Қайырлы түн, достар. Қайырлы түн, достар. Осы мен ердегі дәмі, мен келіп көрпеңді жаба, басыңнан сыйпаймын бая, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты, көзіңді жұма ғой бота, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бұл ән, бағытты аспанға бұрам. Жап-жарық жұлдыз боп көкте, ұйқыңды көзетіп тұрам.